Қаламыздың 36-шы орта мектебінде орналасқан нөмірі 37-ші сайлау учаскесінде де сайлау науқаны қызу өтіп жатыр. Әріптесім Жансай Әбдікәрімнің сөзінше сайлаушылардың арасындағы танымал өнер адамдары да бар. Сайлау учаскесіне келгендердің таңдауы түрлі болғанмен тілегі бір. Олардың қатарында Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі театр әртісі Шалқия Бақытжанова да бар. Дауыс беру учаскесіне келіп, еліміз үшін тарихи саналатын күнде азаматтық борышын орындады. Айтуынша, тәуелсіздік алғалы бері бірде-бір сайлауды қалт жібермеген. Отбасында немерелеріне де мұндай науқанның маңыздылығын айтып отыратындығын жеткізді. Осы жердің өзінде мысалы қанша болды, сонша қатыстым, бірақ соның өзімен халықтың өзінің таңдауы болады. Халық өз қазір ерікті, тәуелсіз. Сондықтан бұлар халқымызды өздері біледі кімге дауыс беретін. Енді халқымның болашағы үшін, жастардың болашағы үшін, кейінгі жастарға осы үлгі болсын. Осы біздердің беріп жатқан дауысымыз бекер болмасын деп дауысымды беріп жатырмын. Бұл жерде тұратын осы участікте біздер 3 адам береміз. Ал тағы қалған үшеуі, алтау екен ғой, үшеуі басқа жақта тұрады отбасымызды, басқа жерде. Сондықтан бәрі беріп жатыр балаларымыз, немерелерімізде кәмелет жасқа толған, олар да беріп жатыр. Ұзақ жыл бойы мәдениет саласында еңбек еткен Әли Ермекбаев та белсенділік танытып, сайлауда дауыс беруден шет қалған жоқ. Ол саяси додаға түсуші партиялардың қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді көтеріп жатқандығын қолдайтындығын атап өтті. Это долг. Сайлауға келіп дауыс беру әр тұрғынның азаматтық борышы деп білем. Себебі дұрыс таңдау жасау арқылы еліміздің жарқын болашағына жол ашатын боламыз. Маған өзім таңдау жасаған партияның сайлауалды бағдарламалары ұнады. Неге десеңіз, онда нақты ел дамуына халықтың сапалы өмір сүруіне бағытталған қадамдар айқын көрсетілген. Әсіресе халық денсаулығы, сапалы әрі қолжетімді білім алу жағы қарастырылған. Еліміздің әрі қарай өркендеуіне сенімім кәміл. Ал біз қарапайым тұрғындар әділ таңдауымызды жасап, мемлекетіміздің өсіп өркендеуіне үлесімізді қосамыз. Сондай-ақ қарапайым қала тұрғындары да дауыс беріп, азаматтық ұстанымын білдірді. Біздің өзіміздің обастан Совет үкіметіндегі кішкентайдан қалыптасқан тәртіп, әлбақта да біз отанымызды, өзіміздің Қазақстанымызды қолдауымыз керек. Жастарға айтамыз, халыққа, елге, жандарың ашылсын, патриот болыңдар Қазақстанның деп. Біздерден үлгі алсын дейміз. Енді ауырып атсақ та міне келіп жаңа дауыс беріп жатырмыз. Еліміздің жақсылығына тілектеспіз. Енді Қазақстанның тұрғыны болғасын жерде енді келуіміз міндетті деп ойлаймын, өзім үшін, отанымыз үшін. Жалпы бұл сайлау учаскесіне 2701 адам тіркелген екен. Осы сағатқа дейін олардың 300-ден астамы өз таңдауын жасап үлгерді. Одан бөлек 4 адам үйден дауыс беруге өтініш қалдырған. Жансая Абдыкарымова, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.